Хопсты кенесіне біркен ұлттар ұйымның бас хатшысы лауазымына үміткерлер дәріктеу үрдісі басталды. Калифорнияда екі ауқымды орман өрті салдарынан мыңдаған отбасы қауіпсіз аймаққа көшірілді. Жексенбі күні кешке неміс қаласы Ансбайха мейрамханасында жарылыс болды. Лаос Вентян елордасында оңтүстік шығыс Азия елдер қауымдастығына кіретін сыртқы істер министрлерінің 49-шы кеңес өтуде. Американдық Кеуэс қаласында әкетті байқа өз бастауын алды. Қауіпсіздік кеңесінде біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы лауазымына үміткерлерді іріктеу үрдісі басталды. Қазіргі уақытта осы қызметке 12 адам үміткер ретінде тіркелді. Қауіпсіздік кеңесі бұл тізімді қысқартуға тура келмек. Дауыс беру қатаң құпиялық жағдайда өтті. Кеңестің әрбір мүшесі әрбір кандидатты қолдаймын, қолдамаймын және пікір білдірілмеген үш бағанадан тұратын бюллетенді белгілеуі тиіс. Бірінші кезең нәтижесі бойынша көшбасшы орынға Португалияның бұрынғы премьер-министрі Антонио Гутерреш көтерілді. Ол 12 дауыс жинады. Екінші орында Славянның бұрынғы президенті Данило Тюрк, оны кеңестің 11 мүшесі қолдады. ЮНЕСКО-ның бас директоры Ирина Боква үшінші орынға ие болды. Кім ең аз дауыс санын жинады, сол өз кандидатурасын түсіреді деп болжанады. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы қызметіне үміткерлердің жаңадан пайда болуы алынып тасталды. Бұл лауазым 2017 жылдың 1 қаңтарынан бастап бос болмақ. Қазіргі бас хатшы Пан Ги Мун бұл лауазымды 2-5 жылдық мерзімде атқарды. Ол 2016 жылдың соңында қазіргі жұмысынан кетпек. Бас хатшысыны сайлау кезінде өңірлік тепе-теңдік қағидаты қолданылады. Яғни халықаралық ұйымды басқарушы әлемнің түрлі аймақтарынан шығуы тиіс. Сондай-ақ бұл лауазымды қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшелері болып табылатын елдердің өкілдері басқара алмайды. Құпия дауыс беру консенсуске қол жеткізілгенге дейін жалғасады. Калифорнияда екі ауқымды орман өрті салдарынан мыңдаған отбасы қауіпсіздік аймаққа көшірілді. Жалын солтүстік Лос-Анджелеске қарай тағы сондай-ақ шамамен 480 шақырым жоғары жағалауда күшеюде. Өрт өткен аптаның жұмасы күні басталды. Оңтүстік Калифорнияда ауа температурасы 40 градус Цельсиді көрсетуде. Жағдай қатты әрі құрғақ желден ушыға түсуде. Тілсіз жау ондаған үйді жалмады. Қызыл жалында ауыздықтауға 1600-ге жоқ өрт сөндірушілер мен тікұшақтар және ұшақтар жұмылдырылған. Дүйсенбі таңында өрт аумағы небары 10%-ға азайтуға қол жеткізілді. Оқиғадан бір адамның қаза табуы туралы хабарланды. Бақилық болған адамның мүрдесі отқа оранған көлік ішінде табылған. Америкалық штат Калифорниядағы құрғақшылық бірнеше жылға созылып келеді. Соның салдарынан орман өрті жағдайынан ұлғая түсті. Синоптиктердің айтуынша жақын күндер ыстық әрі желді күндер сақталса керек. Жексенбі күні кешке неміс қаласы Ансбахе мейрамханасында жарылыс болды. Оқыс оқиға апта өтпей жатып Германияда тіркелген кем дегенде 4-ші шабуыл болды. Сириялық босқын Ансбахедегі музыкалық фестивальге өтуге тырысты. Ол ішке кіре алмады. Содан кейін кіретін тұсқа жақын маңда оның сөмкесінде болған бомбаны іске қосты. Нәтижесінде өзі қаза тауып, тағы 12 адам жарақат алды. Үшеуі ауыр жағдайда. Сириялық 27 жаста еді. Ол Германияға осыдан 2 жыл бұрын келген. Бір жыл бұрын оған босқын мәртебесі берілуден бас тартылған. Ол сондай-ақ 2 рет өзіне қол жұмсауға тырысқан, содан кейін ауруханаға түсіпті. Өткені Сирияда соғыс жүруде. Германиядағы босқын мәртебесін ұсынылмаған адамдар бәрібір елге қайтарылмайды. Оларға уақытша тұру жөнінде рұқсат беріледі. Бұл адам ұзақ уақыт бойына босқындар баспанасында тұрып келген. Қаза тапқан экстремистік ұйымға тиесілі ме әзірге белгісіз. Еске салсақ, жексенбі күні Штутгартқа алыс емес Ройтлингенде 21 жасар сириялық босқын суық қарумен қаруланып, шаурма сатқан жүкті әйелді аяусыз өлтіріп, тағы 2 адамды жаралайды. Полицияның хабарлауынша, бұл оқиға тұрмыстық ұрыс керіс нәтижесінде болған. Ал жұма күні Мюнхен сауда орталығында 18 жастағы Ираннан шыққан неміс тапаншадан от ашты. Ол 9 адамды өлтіріп, содан кейін өзіне қол жұмсаған. Полиция мәліметтері бойынша қаскүнемнен психологиялық ауытқу әрекеті байқалған, исламистермен байланысы болмаған. Тағы бір оқиға осыдан бір апта бұрын орын алды. Пәкістаннан шыққан 17 жасар босқын Баварияда пойыз жолаушыларына пышақ және балтамен шабуыл жасады. Шабуылшыны полиция атып өлтірді. Аталған шабуыл жауапкершілігін Ресейді қоса алғанда көптеген елдерде тыйым салынған ислам мемлекеті ұйымы өз мойнына алды.
Лаос Вентиан елордасында оңтүстік шығыс Азия елдер қауымдастығына кіретін сыртқы істер министрлерінің 49-шы кеңес өтуде. Жиынның салтанатты ашылу рәсіміне Лаос премьер-министр қатысты. Оның айтуынша барлық өңірлер бейбітшілік пен тұрақтылықты қолдауы қажет. Әлемнің көптеген бөліктерінде әскери және азаматтық тұлғалар жұмылдырылған түрлі мәселелер пайда болуда. Бұл қақтығыстар, шекараларда жойқын дүлей апаттар, климаттық өзгеру, заңсыз көші-қон және басқа да мәселелер. Кездесу барысында министрлер АСНГ мүше елдердің экономикалық, әлеуметтік және мәдени даму мәселелерін талқылады. Сондай-ақ келесі жылға мақсаттар мен міндеттерді белгіледі. Сонымен қатар таяу шығыстағы Корей түбіндегі және оңтүстік Қытай теңізіндегі ахуал хақында пікір алмасты. Филиппин мен Вьетнам Гагадағы аралық соттың қорытындысы бойынша бірлескен мәлімдеме енгізуді ұсынды. 12 шілде күні Гагадағы аралық сот Қытай теңізіндегі аумаққа құқығын жоққа шығарды. Бастаманы Камбоджа бұғаттап тастады. Нәтижесіне министрлер бірлескен декларацияны қабылдай алмадым. Өйткені осы мәселе бойынша бірыңғай оппозиция қол жеткізілмеген болатын. Оны дүйсенбі күні жоспарланбаған отырыста талқылады. Кейінірек Таиландтың сыртқы істер министрінің басшысы кездесу қатысушылары қорытынды мәлімдемені қабылдағаны жөнінде мәлімдеді. Бірақ оңтүстік Қытай теңізі бойынша сот шешіміне тармақ қосылған ба әзірге белгілі емес. Жоспардан тыс жиналыстан кейін Қытайдың сыртқы істер министрінің басшысымен кездесу өткізбек. Сондай-ақ Лаос астанасына ақышты мемлекеттік хатшысы Джон Керри келеді деп жоспарланған. Ол АСН-ның 10 мүше елдерін дипломатиялық жолдармен оңтүстік Қытай теңізі мәселесіне қатысты шиеленісті азайтуға ниетті. Американдық Кей-Уэс қаласындағы бұл барда осыдан 100 жыл бұрын Эрнес Хемингуэй демалуды ұнатқан. Ал бүгін мұнда оның ондаған егіздерін көруге болады. Соңғы 36 жылда мұнда жыл сайын әке атты байқау өткізіп келеді. Танымал жазушыға ең қатты ұқсағанды таңдайды. 35 үміткер ішінен Солтүстік Каролинаның 65 жастағы тұрғыны үздік деп атанды. Оның туралпеті ғажайып кездейсоқтықтан ұқсас болуымен қатар есімі де Дэйв Хемингуэй болып шықты. Егіздер байқауына ол 7-ші мәрте қатысуда, бірақ жүлдені ол биылғы жылғана еншіледі. Бұл кеудеше шынымен ыстық болуына қарамастан мен аяғына дейін шыдадым. Өйткені бұл кеудеше менің стратегиялық жеңісімнің бір бөлігі болатын. Менің ойымша бұл жүзеге асты. Жеңімпаз атақшы жазушымен тек оның тегі ғана ұқсас екен айтады. Мен балық аулағанды, аздап шарап ішкенді, нәзік жандыларды жақсы көремін. Сондай-ақ әр күнімді жақсы әрі көтеріңкі өткізгенді ұнатамын. Сонымен қатар Кей-Уэстегі Хемингуэй күні, яғни егіздер байқауы өзге де мерекелік шаралармен өтеді. Қаланың тарихи орталығында жазушының сыңары әскери шеру өтті. Фестиваль дәстүрі бойынша Эрнес Хемингуэйдің туған күніне ораластырылған. Биыл әйгілі жазушыға 117 жыл толар еді. Жазушы әдебиет бойынша Нобель сыйлығының лауреаты. 20-шы жылдардың соңы 30-шы жылдардың аяғынан бастап Кей-Уэсте өмір сүрген.